Біздің ойымыз бізді басқарады. Ой барлығының да бастамасы. Сондықтан ең бірінші кезекте оймен жұмыс жасауды жетілдіру керек. Ол үшін бізге проактивті болуға ресурстарымыз және амалдарымыз көмекке келеді екен. Мен Егізбаева Гүлмира Мадиқызы, Алматы облысы Іле ауданы Тухашбекин атындағы номер 41 орта мектебінің педагог-психологымын. Бізге қажет ресурс пен амалдарымызды сырттан, өзге адамдардан немесе қатал тағдырдан іздеудің еш қажеті жоқ. Бар болғаны, ішкі сезім мен потенциалыңызға үңіліп, соны ұтымды пайдалану жолдарын меңгеруге машықтану қажет. Жалпы сағат саны 80-ге жуық ата-ана мен балаларменен Генезис Вера экспресс психотерапиясы арқылы суицидтік ойлар, жақын адамның өмірден өтуіне байланысты күйзелісі, жалғыздықты сезінуі, қорқыныш, үрейлері бейтарапталды. Оқушылардың бойына өмір сүру қуанышы дарыды, ал бұл өз кезегінде еш кедергісіз білім алуға бірден бір кепіл. Әрбір адамның бойында батылдық та, қорқақтық та, сараңдық та қасиеттер там-тұмдап жатады. Бірақ сын сағатта қайсысы жеңеді, қайсысы басым түседі, міне гап осында. Сондықтан да психологиялық денсаулығымызды нығайтайық.